Сәлем баршаға, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен көктемде өте жақсы желінетін, өте дәмді болып шығатын қозықұйрықты ифтарға жасадым. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер сіздер қозықұйрық қууруды білмесеңіздер, бұрын соңды қуырып көрмесеңіздер, менің видеомды соңына дейін қарап, дәл солай қуырып көруге кеңес беремін. Ең алдымен біз қозықұйрықтарды тазалап жуып аламыз да, барлығының түптерін кесіп, қалаған формада кесіп аласыздар. Өз қалауларыңыз бойынша кесіп шығатын боласыздар. Мінекей мен барлығын осылай жуып алып, түптерін тазалап, барлығын кесіп, өз қалауым бойынша кесіп тастадым. Мінекей достар, осылай жақсылап тазалап болғаннан кейін қазанымызға мұздай суымызды құямыз да қозықұйрығымызды осылай қайнатып аламыз. Кемінде 40 минутта баяу отта қайнатқандарыңыз дұрыс. Достар, мінекей қозықұйрығымыз осылай бұрқырап қайнап шығуы керек. Не үшін қайнатамыз, бәрібір қуырамыз ғой деген жандарға айтарым, бәрі қуырмас бұрын жақсылап бір қайнатып жіберсеңіздер, өз денсаулықтарыңызға да пайдасы молырақ. Мінекей осылай баяу отта қайнатып аламыз. Мінекей достар, мен қозықұйрығымды қайнатып алып, енді сүзіп алып жатырмын. Сіздер де осылай сүзіп алыңыздар. Қозықұйрығымды сүзіп алғаннан кейін мен қазаныма май құйып, қозықұйрықты қайта салып, қуыруға көштім. Осылай достар, майымызға, қызып тұрған майға қозықұйрықты қызартып қуырып аласыздар. Қозықұйрықты қызартып қуыруларыңыз міндетті. Қызартып қуырсаңыздар, қозықұйрықтарыңыз өте дәмді болып пісетін болады. Мен енді осы орайда картошка пиязымды жақсылап ашып турап алдым. Қозықұйрығым қып-қызыл болып қуырғанша картошка мен пиязымды дайындап қойдым. Достар, ескеретін жайт, қозықұйрығымызды астын жақсылап аударып тұрыңыздар. Күйіп кетуі мүмкін. Сол күйіп кетпес үшін біз жиі астын қозғап тұруымыз керек. Мінекей достар, мен қозықұйрығымды қуырдым. Қараңыздар, қып-қызыл болып шықты. Енді үстіне пиязымды салып, оны тағы бір 5-10 минут қуырып,
картошкамды салатын боламын. Екеуін картошкамды салып, үстіне тұзымды, дәмдеуіштерімді саламын да азғантай су құйып жіберіп, кемінде 30-20 минутқа демдеп қоямын. Асты өте баяу отта болуы керек. Сол кезде біздің қозқұйрық қуырылған картошкамыз дайын болады. Мінекей достар, менің қуырдағым дайын. Қараңыздаршы, өте керемет болып шықты. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Енді мен қуырдағымды тәрелкеге саламын, ал бетін әсемдікке және де тәбетті ашатын закуска жасадым. Яғни пияз бен укропты, көк пиязды қосып, үстіне тұз, бұрыш салып мұжып, осылай дайындап қойдым. Сіздерде осылай дайындасаңыздар, тамақтарыңыз өте керемет болады. Ал достар, аз болсын, міндетті түрде жасап көріңіз. Видео ұнаса, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Алдағы уақытта мен сіздерге керемет рецепттермен бөлісетін боламын. Менің YouTube каналыма тіркеліп қойыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Сана Алтынай.